Ержүрек батырлар, барлық турбозаврлар, көмекке шақырсаң жаныңнан табылар демек. Достарың қасыңда, еш қамықпа, қиын жағдай болса, сен қорықпа турбозаврлар, ерекше батыл турбозаврлар, көмекке шақыр турбозаврлар. Қорықпаймыз барда қосай, ұшып сен самға, қаттырақ айғайла турбозаврлар. Турбозаврлар. Тыңшылар. Маған әдемі болып кетіпсіз. Бұл танамоншақ сізге жарасып тұр деді ғой. Танамоншақ? Қандай танамоншақ? Құдайым-ау, оны жоғалтып алдым ба? Ой, әже, көңіліңізді түсірмеңіз. Соңғы рет танамоншағыңызды қайдан көргеніңізді есіңізге түсіріп көріңізші. Ой, әжем шаштараздан шыққанда танамоншағым бар еді дейді. Демек, содан кейін ол оны жоғалтып алған. Бірақ Петя, бүгін әжем бірнеше жерге барды ғой. Оны оңайлықпен таба алмаспыз. Қолымыздан бәрі келеді. Бірақ бізге көмек қажет. Шаштараздан шыққаннан кейін әже көшемен жүріп, міне мына жерден бұрылған. Алаңнан кейін тағы да бұрылып, сауда орталығына дейін жүрген. Үйге таксимен қайтқан. Жүргізушіге қоңырау шалып едік, ол көлікте танамоншақ қалған жоқ деді. Демек бізге қаладан іздеу ғана қалды. Әже жүрген жерлерге барып, бәрін қарап шығу керек. Міне осылай. Дұрыс айтасың. Тор, мынау сенің бөлігің. Бол, мынау сенікі. Анки, сен мына жерден ізде. Катя екеуміз сауда орталығын қарап шығайық. Бірақ осында қалады. Оның қалаға шықпағаны дұрыс. Менше, мен не істеуім керек? Зер, сенің міндетің танамоншақ табылса бізге хабарлау. Ол тым кішкентай, сондықтан мұқият қараңдар. Маған жақсы ой кеп тұр. Тобикті де бірге ертіп алайық. Әжемнің ізімен жүріп, танамоншақты табуға көмектесетін шығар. Тобик бізге кедергі келтіре қоймас. Турбозаврлар алға! Тобик, ізге түс. Әрі кет. Жоқ, Тобик. Бізге шұжық керек емес. Тобик, тоқта. Тоқта деймін. Сонымен не білдік? Тобик велосипед емес, шұжықты жақсы көреді екен. Бұл жолы тағы не? Шұжық па, әлде велосипед пе? Петя, ол танамоншақты тапты. Тапты ма? Қайдан? Зер, оны қуып жете аласың ба? Мен қуып жете алмайтын еш нәрсе жоқ. Менің ерекшелігім де сол. Ешкімге дес бермеймін. Қабая, енді қайттық. Кез келген қиындықтың шешімі бар. Зер, барлық турбозаврларды жина. Тындыратын шаруа бар. Бультор, суағардың құбырын қазасыңдар. Анки, сен құбырды көтересің. Біз танамоншақты аламыз да құбырды орнына қоямыз. Ал сен, Зер, қолыңнан келгеніңді жасадың.
Турбозаврлар алға! Иә, әжем қуанатын болды ау. Оны тауып алғандарыңа қатты қуанып тұрмын. Біраз әуреге салған болар. Жоға, әже. Турбозаврлар. Жел диірмені. Сөйтіп, патша. Петя, мультфильмді қоса бер, мен балмызда қалып келейін. Азғантай ғана жеуге бола ма? Иә. Теледидарымыз көрсетпей қалыпты. Біздің тоңазытқыш істен шығыпты. Балмыздақтың бәрі еріп кетіпті. Жарық сөніп қалған ғой. Мультфильмде балмұздақ та жоқ. Енді қалай өмір сүреміз? Енді бұрын қалай өмір сүрсек солай. Бұрынғы замандағыдай. Менің көне динамо машинам бар еді. Мінекей. Егер оны айналдырса, электр бөледі. Кәне, көршілерге барып, жарық бар ма екен көріп келейін. Кәне. Мүмкін емес. Тот басып кеткен. Шам жану үшін оны қатты айналдыру керек пе? Тот басып кеткен болса, оны кім айналдырады? Турбозаврларды шақырамыз. Турбозаврларды шақырдыңдар ма? Тізгінді маманға беріңдер. Кәсіби маманға жол беріңдер. Мұның енді дұрыс. Ал сен зер, жарықтың неге сөнгенін ұшып барып біліп кел. Жарай ма? Турбозаврлар алға! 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 Жел диірменінің бірі құлап қалғандықтан жарық сөніпті. Неге маған тесіле қарайсыңдар? Жел диірмені күшті желден қисайып қалған ғой. Ондай зырылдауықтың не керегі бар, а? Динамо машина сияқты ғой. Бұл жерде қалақшаларды жел айналдырады. Одан электр бөлінеді де, содан үйдегі тоңазытқыш, теледидар іске қосылып, жарық жанады. Жел диірменін жөндеу үшін оны орнына қою керек. Трак, сен көтер, біз көмектесеміз. Ал сен зер, жел диірмені түзелгенде жалауды серме. Түсінікті ме? Турбозаврлар алға! Жақсы. Көтер. Тағы да. Болды.
Вау. Тереңдігін тексеріп жүргем. Абайлау керек, шұңқыр терең екен. Араны қуып жатқаным ғой. Жел диірменін биікке бекіту керек, бірақ Анкидің смарқаны жетпей қалды. Не істеу керек екенін мен білем. Керемет! Алақай, көтердік! Алақай, қалада қайтадан жарық жанады. Минуттан кейін қататтап тастай болады. Ешқандай дауылдан қорықпайтын болады. Жарғысын не істейміз? Оны ұстап алу керек. Турбозаврлар, шарғының соңынан қуыңдар. Дегенмен электр деген ең маңыздары, ең қажет өнер табыс қой. Әже, динамо машинаны айналдырдық, бірақ шам жанбады. Неге? Ой, оның шамы күйіп кеткелі қай заман. Турбозаврлар. Глобус. Әже, жиендерім, Боря мен Федя жоғалып кетті. Орманда ойнап жүрген шығар. Адасып кетсеші. Қатты уайымдап тұрмын. Уайымдамаңыз, Нұр әпке. Оларды табамыз. Жарайсың. Керемет. Ғажап. Көмектерің қажет. Боря мен Федяны табу керек. Суретке түсіріп жатыр едік қой. Бұдан да маңызды шаруа бар. Әлемдегі үздік барлаушы дайын. Олар ормандағы жолда. Оларды қуып жетуіміз керек. Қуып жеттік деп ойлай беріңдер. Ұшамыз ба? Жылдамдық деп осынай. Боря, Федя, тоқтаңдар. Уақыт жоқ. Сендерді Нұр әпке іздеп жатыр. Оған жер шарын айнала саяхат жасаймыз деп хат қалдырдық қой. Жерді айналып шыққан соң, бірден қайтамыз. Енді қайттық, Федя. Жоспарым бар. Боря мен Федя үйіне қайтатындай бір нәрсе істеу керек. Не істейміз? Олар қайтқысы келмейді ғой. Кез келген қиындықтың шешімі болады. Олар қазір осында. Бол, Тор. Олар жүріп келе жатқан жолда жол жөндеу жұмыстарын жасап жатқандай орғазып қойыңдар. Сосын Боря мен Федя осында қайтып келеді. Ол жақтан құрғақ ағаштар үйіндісіне тап болады. Трак ағаштарды үйіп қояды. Үйінді жасағанды жақсы көрем. Бірақ кейін бәрін жинауды ұмытпа. Тіпті титтейді үйінді қалдыруға болмай ма? Үйіндіні айналып өту үшін олар жыраға қарай түседі. Жыраны кім қазады сонда? Ешкім. Оны табиғат жасап қойған. Табиғат неткен шебер. Жырада дайын, мінеки. Олар жырадан шығу үшін жол салу керек. Оны Тор, Бул және Анки салады. Турбозаврлар, алға!
жасырынып қал, олар жақындап қал. келген сияқтымыз. Жерді айналып шықтық па? Егер жерді айналып шықсақ, үйге қайтып барар едік. Себебі жер домалақ қой. Соңымнан ер. Саяхаттағым келмей қалды. Шаршадым. Қызыл жидек қосылған бәліш жегім кеп тұр. Жерді тез айналып шықсақ, тезірек түскі ас ішеміз. Алға! Ой! Енді бұл жерден қалай шығамыз? Қорықпа, бір нәрсе ойлап табармыз. Мәс саған, жол! Бір нәрсе ойлап табамыз деп айттым ғой. Қалақай, үйге жетті! Қайда жүрсіңдер? Қатты уайымдадым ғой. Әпке, біз жер шарын айналып шықтық. Жер онша үлкен емес екен. Қайдағы жер өте үлкен. Міне қараңдар, бұл жеріміздің кішкентай үлгісі глобус. Жер шарын велосипедпен айналып өту мүмкін емес. Себебі жолда сендерге тек тау, шөл ғана емес, мұхит та кездеседі. Демек, жерді айналып шыққан жоқпыз ба? Еш нәрсе етпейді. Үлкен болған соң айналып шығасыңдар. Немесе ғарыш кемесіне ұшып аралап шығасыңдар. Мен айналып шығам. Ал мен ұшып айналып шығам. Қызыл жидек қосылған бәлішіміз дәмді екен. Ас болсын. Жиендеріңді тауып бергендеріңе көп рахмет. Олардың қатысы қанша? Үйге өзіміз оралдық қой. Иә, біз ғой мақтауға лайық. Турбозаврлар. Жазғы театр. Жарайсыңдар. Ненің суретін салып жатырсыңдар? Театрдың суреті. Ал мен балеттің. Әже, балетке бармағаныңызға көп болды ма? Жақында барғанмын. Ал Степан атаңның театрға да, балетке де бармағанына көп болды. Неге? Петя, Степан атаның көңілін көтерейік. Қарсы емеспін. Атаға мектепке дайындаған биімізді билеп берейік. Бірақ бізге сахна керек. Мектепке ертіп апарып билемейміз ғой. Катя, бізге сахна құруға кім көмектесетінін білем. Мен де білем. Ал мен театрдың не екенін білмеймін. Мен де балет дегенді білмейді екенмін, шынымды айтайын. Ал мен екеуін де білмеймін. Ол кино секілді. Тек актерлерін тірідей көресің. Экранның орнына сахна болады. Қане, жазғы театрды бәрімізге бірге құрайық. Құрылысқа лайықты алаңды жаңа ғана көріп келдім. Степан атаның үйінің дәл жанында. Тек ол жерде бөренелер мен брезентпен қапталған тастандық құрылыс вагоны тұр. Оның бәрін пайдалануға болады, зер. Алақай, турбозаврлар алға! Алдымен сахна орнын есептеп алу керек. Жақсы, есептеп алайық. Бәрекелді. Бұл, көрермендерге арналған залдың орнында есептеуді ұмытпа. Мында, Анки, неге құрғырап тұрсың? Анау бөренелерді алда, менің суретіндегідей сахнаны құра бер. Құп болады. Түзу қойсаңшы. Зер, сен нағыз суфлерсің ғой. Тіл тегізуге болмайды.
Зэр, өкпелемесеңші. Суфлер деген сахнаның алдындағы арнайы үйшікте отырып актерлерге сөздерін естеріне салып тұратын театр қызметкері. Иә, мен туа біткен суфлермын. Сыбырлауды қатты жақсы көремін ғой. Маған арнайы жасалған үйшік қайда тұр? Міне ол. Мәссаған театр. Топ, сен театрдың не екенін білесің бе? Театрдың не екенін білмеу ұят қой. Примадонна болуда бұрыннан армандаймын. Примадонна деген кім? Ол ең негізгі әртіс. Солай. Ал мен саған сөздерді сыбырлап тұрам. Мен суфлерлар арасындағы примадоннамын ғой. Степан ата мен әжеге арнап көрініс қоятындарыңды ұмытпаңдар. Ал олар айдақарларды көрмеу керек. Сондықтан қазір жасырына тұрғандарың дұрыс. Бірақ біз жасырынғымыз келмей, бізде көргіміз келеді ғой. Не істеу керек екенін білем. Петя, Катя, бізді брезентпен жауып тастаңдар. Ата мен әже театр дөңгелекпен қозғалатын жылжымалы театр екен деп ойлап қалсын. Енді бәрін көре аласыңдар. Маған еш нәрсе көрінбейді. Аха. Кәне, Енді ше? Болды, тыныш отырыңдар. Көрермендерді ертіп келейік. Тұр, орын алмастырайықша. Көзге арналған саңылауың үлкен екен. олар еш нәрсені байқамай қалған сияқты. Жарайсыңдар. Керемет, неткен өнерлісіңдер. Бір қуанып қалдым ғой. Мен қазір тезірек үйге барып, бәріңе құймақ пісіріп берейін. Мен де көмектесейін. Керемет болды, ә? Мұндай өнерлерің барын білмеппін. Менің қолымнан келмес еді. Примадонна болсам да, сендерге жету қайда. Бұлай ойнамайым. Сыбырлап айтқан түк болмады ғой. Суфлерге жұмыс қалмады. Турбозаврлар. Жақашай. Дененің барлық жері күнге біргелкі күйу керек. Күннің көзін жауып тастадың ғой, Трак. Енді күнге киюдің орнына құмға шомылып қана жатырмын. Күн түспей қалды ма? Күн бе? Трак, күнге қарама. Өткен жолы не болғанын сен ұмытып қалдың ба? Өткен жолы не болып еді? Сәлем, бүгін ауа райы керемет, е? Суға күмбетсе ғой шіркін. Суға сүңгейтін мұнараның жоқтығын қараш. Онда оған қоса құтқару мұнарасы да керек болады. Аяғысты көмек қажет болып қалса ше. Мен құтқарушы болам. Мұнараға былай тұрып аламын да. Аяғасты біреу құтқарыңдар, құтқарыңдар десе, дүрлікпеңдер, көмек келе жатыр дейін. Құтқарушымын дейді. Оның өзін құтқару керек. Мен құтқаруды үнемі жатқан күйде бастаймын. Мәселе шешілді. Қане, екі мұнара орнатайық. Біреуі сүңгуге, біреуі құтқаруға. Жақсылап тұрғызу керек. Кейін бұл жерге қаладан адамдар демалуға келеді. Сосын мен солардың бәрін құтқарам. Мұнараларды неден саламыз? Тас және құлаған ағаштардан саламыз. Бір жағын орманда тазаланып қалар. Турбозаврлар алға!
Бол мен Трак тас дайындайды. Тор және Анки екеуі құлаған ағаштарды жинап, бөренені өңдей береді. Ал Зер... Ал мен техникалық қауіпсіздік жағын бақылайтын болам. Құтқару және секіру мұнарасындағы ең маңызды нәрсені кім білет? Айтыңдаршы. Құтқару мұнарасындағы ең маңыздысы құтқарушы. Дұрыс. Ал сүңгу мұнарасында ең бастысы сүңгуші ме? Олай емес. Сүңгу мұнарасында ең маңыздысы су. Назар аударыңдар, қалқыма белгінің арғы жағына жүзуге, әсіресе түшкіруге қатаң тыйым салынады. Мәс саған, неткен биік десеңші. Кім бірінші секірет? Мен біраз құрыз тарасымды жазып алайын. Мен де, сендерді ме? Батырлар ай, үйреніңдер. Қорқып тұрсыңдар, Ешкім қорыққан жоқ. Солай ғой Тор. Анки, мүмкін Трак бірінші секіретін шығар. Әлде бүлме? Біз тым үлкенбіз. Ол жерге сыймаймыз. Қобалжымаңдар. Құтқарушы бар ғой? Рахмет, Зер. Бізді сергітіп жібердің ғой. Анки, жоғарыға қашан көтерілетінімізді айтып қойшы. Әйтпесе қорыққаннан көзімді тарс жұмып алдым. Мен де басында жұмып алдым. Бірақ сосын күшті турбозавр екеніміз есіме түсті де көзімді аштым. Көзің ашық болса, онша қорқыныш емес екен. Түсіңдер, секірудің қажеті жоқ. Турбозаврлар ешқашан кері шегінбейді. 3-ке дейін санаңдар. 1, 2, 3. Бәрін түсірдім, бәрін. Керемет болды. Қабая қап. Біреу-біреуді құтқарғым келіп еді. Ай, Петя екеуміз үшін мұнараның тым биік болғаны өкінішті-ақ. Кішкене өсейік, сосын. Сендерді құтқарам, солай ғой? Фильм Қазақстан Республикалық телерадио корпорациясында аударылып дыбысталған. 2021 жыл.